оқушылар сендер үй жағдайында кейбір мекемелерде интернетке модемдер арқылы кабельдердің көмегімен қосылатын білесіңдер алайда мобильді телефондарда және де басқа құрылғыларда интернетке сымсыз желілер арқылы да қосылу мүмкіндігі бар қазіргі таңда сымды желіге қарағанда сымсыз байланыс мүмкіндіктері өте жоғары екенін де білесіңдер ақпаратты тарату ортасының типтері бұл сымды және сымсыз болып екі түрге бөлінеді сымды байланыс өткізгіш кабель және оптикалық кабельдер арқылы жүзеге асырылады ал сымсыз байланыс бұлар радио байланыс wi fi WiMAX жатады сымды байланыс желісі бұл байланыс объектілерін цифрлы деректерді өзара жалғастыратын құралдар жүйесі болып табылады байланыс желісі ретінде кернеуі жоғары желі пайдаланылады сымды байланыс желілерінде изернет кабелімен бізге желілік адаптерлер қолданылады екі компьютерді интернет кабель арқылы бір біріне тікелей жалғауға болады бірақ оларды жергілікті желіге қосу үшін бізге маршрутизатор қажет болады компьютерлерді немесе мобильді телефондарды және басқа да құрылғыларды сымсыз wi фай желісіне қосу үшін wifi модемдер қажет wifi ағылшынның wireless fidelity сөзінен шыққан ол сымсыз желі радио байланысының стандартын білдіреді қазіргі таңда кең таралған және баршаға танымал IEEE 802.11b хаттамасы болып табылады көбінесе осы хаттама fi деген сөздің қысқартылған атауымен аталады Wi-fi кабель орнатуға қолайсыз орындарда мысалы ұшақтарда ғимараттың сыртында мобильді құрылғыларда желіге қосылуға мүмкіндік береді Wi-fi базарда сауда орталықтарында және мәдени орындарда төлем жасау ақша аудару тағы сол сияқты қызметтер үшін қолдануға өте тиімді сымсыз желінің тағы бір түрі бұл Bluetooth, яғни мобильді телефондарда компьютерде және перифериялық құрылғыларда деректерді немесе дауысты қысқа қашықтықта сымсыз жіберуге мүмкіндік беретін сымсыз байланыс болып табылады технологияның үш түріне тоқталатын болсақ ол біріншісі wi fi яғни ақпаратты тасымалдау үшін радиоканалдарды пайдаланатын заманауи сымсыз технология болып табылады екіншісі y max бұл әмбебап сымсыз желіні алыс қашықтықтарға жеткізу үшін құрастырылған телекоммуникациялық технология болып табылады үшіншісі блютуз бұл дербес компьютер мобильді телефон ноутбуктер арасында яғни қолжетімді қашықтықтағы сымсыз желі болып табылады wifi технологиясы мынандай үш маңызды міндеттерді орындауға мүмкіндік береді бұл біріншіден компьютердің интернет желісіне қосылуын қамтамасыз етеді екіншіден қоғамдық орындарға өз ноутбугымен келген адамдарға жұмыс жасауына яғни жақсы жұмыс жасауына қолайлы жұмыс жасауын қамтамасыз ету үшінші кабельді орнату мүмкін емес шамадан тыс қымбат болғанда кеңседе жергілікті желіні орнату тиімдірек болып табылады сымсыз желі әрекет ету қашықтығына қарай үш түрге бөлінеді біріншісі wilan яғни жергілікті желілерге негізделген бұлардың қашықтығы 100 метрге дейінгі аралықты алады екіншісі wipan бұл арнайы сымсыз желілерде қолданылады бұлдың қашықтығы 10 метрге дейін ал үшіншісі мен бұл қалалық сымсық желілер болып табылады яғни бұлардың қашықтығы елу километрге дейін